Міне соныменен бізге Наурыз мерекесі де келіп қалды. Яғни бұл көктем мерекесі. Соныменен енді біздің күніміз түнге қарағанда ұзағырақ болады. Әрине, сенгісіз бұдан бір апта бұрын бізде -28 градус суық болатын, е? Ал бүгін болса қар еріп жатыр, көктем келді. Бізге әртүрлі елдерден, Турциядан, Англиядан, Америкадан суреттер жіберіп жатыр. Олардың ағаштары көктей бастапты. Мысалы, Японияда сакура көктей бастады. Бізде де ағаштар көгереді, е? Әрине, сенгісіз, бірақ дегенмен бұл міндетті түрде болады. Мен бұны не үшін айтып жатырмын? Не үшін көктем туралы, ағаш туралы айтып жатырмын? Себебі біз өткен аптада осы Паул елшінің тетке арналған хатын аяқтадық. Енді бізде алдымызда осы 7 апта бойы, 7 оразаптан да біз осы келі кітаптан осы ағаштар туралы оқитын боламыз. Менің таныстарымның барлығы, жақындарым, менің ағаштар маған ұнайтыны, маған қатты ұнайды. Мен ағаштар, мен мысалы ағаштарға тамсана қарай, маған орманға барған қатты ұнайды. Яғни бұл тек қана маған ұнап қана қоймайды, сонымен қатар мен қай жерде болсам да мен осы ағаштардың осы тұқымдарын алып оны еге бастаймын мысалы. Яғни мен осы уақытқа дейін 5000 ағаш отырғыздым. Міне көріп суретте көріп тұрғандарыңыздай, міне менің үйімде әр көктемде мысалы әр терезенің алдында барлық жерде мен осындай жаңадан ағаштарды отырғызып дайындай бастаймын. Міне қарасаңыздар болады. Бұл қызыл америкалық емен деп аталады. Міне соныменен кейбіреулеріңіз ойлауларыңыз мүмкін, маған да ағаш отырғызған ұнайды, бірақ бұл қаншалықты маңызды, не үшін біз 7 апта бойы не үшін ағаштар туралы айта береміз? Бұл қаншалықты мен үшін маңызды? Маған рухани өмірім үшін бұл қаншалықты маңызды? Бұл қандай маған қажеттілік тудырады? Әрине, бұл өте маңызды. Статистикаға назар аударайық. Ең бірінші келі кітапта бұл Құдай туралы айтылады. Ең бірінші алғашқы беттен соңғы бетке дейін барлығы Құдай туралы айтады. Екінші орында біз туралы айтады, адамдар туралы айтады. Яғни біз осы келі кітаптың әр бетінде біз туралы айтады. Ал үшінші орында кім туралы айтады? Жануарлар туралы мүмкін. Яғни құстар туралы, балықтар туралы, жоқ олай емес. Әрине, бұлар туралы келі кітапта өте көп, бірақ келі кітапта көбінесе осы ағаштар туралы айтады. Келі кітапта осы ағаштар туралы мыңдаған аяттар бар. Яғни біз осы бақтар туралы айтылған, ормандар туралы айтылған, тамырлар туралы айтылған, бұтақтары туралы айтылған, жемістері туралы айтылған, яғни гүлдер туралы айтылған, сонымен қатар әр түрлі ағаштар туралы айтылған келі кітапта. Осы еврейше ағаш деген сөзді эйц деп атайды. Бұл әр түрлі мағынаны білдіреді. Бұл мысалы жаман мен жақсыны ажырататын ұғымды білдіреді. Бұл Нойдың, Нұх пайғамбардың айтылған кемесі туралы айтылады. Бұл Мұсаның алдында өртенген ағаш туралы айтылып тұр. Немесе осы әртүрлі бұттар туралы айтылуы мүмкін. Ағаштан жасалған. Біз Исаның мен шынайы жүзім бұтасымын дегенді оқыдық. Яғни Иса өз туралы мен жүзім бұтасымын деп тұр. Сонымен қатар осы айықша ағаш туралы да оқыдық. Ол айықша ағаш ағаштан жасалған, иә? Сонымен қатар біз сенуші ретінде, біз ағаш бола тұрып, біз келі рухтың жемісін әкелуіміз керекпіз. Сонымен қатар осы Иерусалимдегі өмір ағаш туралы да оқыдық. Соныменен біз осы келесі 7 апта бойы жаратылыстың басталуынан аянға дейін осы келі кітапта ағаштар туралы тақырыпты қалай баяндалғанын айтуға болады. Яғни ол біздің өмірімізбен қаншалықты байланысы бар. Соныменен біздің бүгін бірінші уағызымыз тақырыбы былай аталады. Ағашқа ұқсайды дейді. Ол су жағасындағы ағашқа ұқсайды деп аталады. Соныменен бұл туралы әрине Жабур жырында бірінші жазбасында айтылған. Яғни бұл жерде былай айтылып тұр. Мынадай адам шынымен бақытты. Ол құдайсыздар кеңесіне бармайды. Күнәһарлар жолымен де жүрмейді. Мазақтаушылармен бірге отырмайды. Қайта ол жаратқанның тәліміне қуанады. Күні түні ол туралы ойланады. Ол су жағасындағы ағашқа ұқсайды. Сол мерзімінде жеміс береді. Жапырақтары кеуіп те кеп сенбейді. Не істесе де ол табысқа жетеді. Міне осы туралы айтылған. Яғни бұл жерде осы жазбаны жазған адам не айтып тұр? Яғни адам осы ағаш сияқты не болады дейді? Жеміс береді дейді. Әр қашан табысты болады дейді. Маған өте қатты ұнайды осы бірінші жазба қатты ұнайды. Яғни мен осы әртүрлі WhatsApp-пен хабарландыру жіберген кезде мен смайликтердің орнына мен ағаштардың жасыл жаңағы суреттерді жіберем. Бұны сенушілер түсінеді. Яғни бұл деген сөз, бұл сенуші түсінеді, бұл бата екен түсінеді. Яғни осы жырды жазған адам былай айтып жатыр. Яғни біз осы ағашқа ұқсаймыз. Біз ағаштарға ұқсаймыз. Мен сіздерге қазір фото көрсетемін. Қараңыздаршы, мына суретте қалай ойлайсыздар? Бұл ненің суреті? Бұл не ол? Дұрыс айтасыздар. Бұл ағашқа ұқсайды. Бұл бронхограмма деп аталады. Яғни біздің өкпеміздің ағашы, яғни бронхограмма деп аталады. Таңғажайып, иә? Қараңыздаршы, қаншалықты бұл ағашқа ұқсайды. Яғни біздің өкпеміздің мақсаты
яғни біздің осы ішіміздегі осы өмір ағашы не істейді? Бізден көмір қышқыл газын жұтып, біздің қанымызға оттегі береді. Ал ағаштардың мақсаты не? Дәл солай, бірақ керісінше, олар ағаштар көмір қышқыл газын жұтып, бізге оттегі береді. Міне осыдан байқауға болады, я? Осыдан көруге болады. Осы ағаштар менен адамдардың байланысын көруге болады. Яғни осы сұрақтарға жауап беру үшін, адамдар менен осы ағаштар менен байланысы қандай екенін білу үшін, алдыменен біз ең бірінші жаратылыстың басталуына, бірінші тарауына қайтадан оралуымыз керек. Яғни осы жаратылыстың басталуына, егер біз оралатын болсақ, онда бұл жерде эпилогты көруге болады. Прологты көруге болады осы жерде. Сонымен қатар, осы жаратылыстың басталуы, бірінші-екінші аяты бұл пролог. Бірінші-екінші аят пролог, ал эпилог, екінші тарау, бірінші-екінші, үшінші аят бұл эпилог. Яғни осының арасында жаратылыстың 6 күні туралы айтылып тұр. Олар 2-ге бөлінеді. Яғни сонымен қатар олар бір-бірін толықтырып тұрады. Бірінші, екінші, үшінші күн, одан кейін келесі 3 күн. Яғни олар бір-бірімен параллельді келеді, сонымен қатар олар бір-бірін толықтырып тұрады. Бұл туралы, яғни бұл не деген деп тұр? Сонымен 4-ші, 1-ші тарау, 4-ші, 5-ші, 6-ші аятта не айтылып тұр? Яғни Құдай бұл жерде жаратты, жарықты жаратты. Құдай жарық жаратты. Екінші күні 6-7-8-ші аятта Құдай аспанды жаратты, сонымен қатар ол суменен осы аспанды екіге бөлді. Ал үшінші күні Құдай құрлықты жаратты, яғни Құдай осы мұхиттан құрлықты шығарады. Міне осы туралы бірінші, екінші, үшінші күні айтылып тұр. Бірінші күні Құдай жарықты жаратты, екінші күні аспан менен мұхитты, үшінші күні құрлықты жаратты. Бірақ үшінші күні сонымен қатар, яғни бірінші, екінші күні, үшінші күні Құдай жаратты, ал сонымен қатар бонус ретінде Құдай сонымен қатар, яғни Құдай бонус беріп тұр. Ол осы құрлықтан басқа сонымен қатар ол ағаштарды да жаратты. Яғни Құдай жемісі бар ағаш жаратты. Көріп отырсыздар ма? Яғни Құдай осы жер бетінде тірі организмдердің бірі, тіршіліктің бірі, ол балықтар, ямаса құстар, жануарлар емес, ол ағаштар. Ал келесі үш күнді қарастырайық. Олар бірінші үш күнге ұқсас келеді. Бірінші күн не жаратты? Естеріңізде ма? Ол жарықты жаратты. Бірінші күн ол жарықты жаратты. Ал төртінші күні ол, яғни осы аспандағы жұлдызды, айды жаратты. Олар осы Құдайдың жарығымен жарығына жарқырап тұру үшін жаратты. Көріп отырсыздар ма? Бірінші күні жарықты жаратты, ал төртінші күні осы жарықтар көрсетіп тұру үшін, Құдайдың осы нұрын көрсетіп тұру үшін осы жұлдыздарды, айды жаратты. Екінші күні естеріңізде ме? Аспан менен мұхитты жаратқан болатын, ал бесінші күні ол құстарды жаратты, осы аспанда ұшатын, ал сонымен қатар осы балықтар теңізде жүзу үшін осы балықтарды жаратты. Үшінші күні Құдай осы құрлықты жаратқандықтан осы 6-шы күні осы жаңағы жануарларды жаратты, я құрлықта осы мекендейтін. 3-ші күні Құдай сонымен қатар естеріңізде болса ағашты да бонус ретінде берді. Естеріңізде ма? Яғни ол осы ағаштарды жаратқандықтан 6-шы күні Құдай жануарлардан басқа сонымен қатар бонус ретінде Құдай адамды жаратты бонус ретінде. Осы тіршілік организмдерінен басқа Құдай осы ағаштарды жаратқан, ағаштарды жаратса бірінші, үшінші күнде, келесі алтыншы күнде осы адамды жаратты. Яғни осы адамды жаратты. Яғни осы жерде параллельмен көрсете отырып, адам осы автор көрсетіп тұр. Осы жарық күн, аспан, құстар, мұхит, балықтар, құрлықтар, құрлық жануарлар, ағаш, адамдар. Міне осылайша Құдай, яғни осы жерде автор көрсетіп тұр, адамдар мен ағаштардың байланысы бар екен көрсетіп тұр. Міне осы туралы да Забур жырларында да айтып тұр. Ағашқа ұқсайды деп тұр. Ал енді 26-шы аятқа назар аударайық. Құдай енді біз рухани жағынан өзімізге ұқсас, әрі бейнелес етіп адамды жаратайық. Адамдар теңіздегі балықтар мен аспанда құстарға, малдар мен аңдарға, бүкіл жер бетіне және онда жорғалап жүрген барлық жануарларға билік жүргізсін дейді. Яғни адамның осы мақсаты не болу керек? Қалай ойлайсыздар? Яғни адам не істеу керек? Оны Құдай бейнелес етіп жаратқандықтан адамның жер бетінде миссиясы қандай? Ол бүкіл жер бетіне онда жорғалап жүрген барлық жануарларға билік жүргізу керек. Ал бұл жерде қайда ағаштар туралы неге айтылмаған? Неге ағаштар туралы айтылмаған? Қалай ойлайсыздар? Құдай жаратты ғой ағаштарды да. Бірақ бұл жерде айтылмаған. Яғни адам тек жер бетіне және онда жорғалап жүрген барлық жануарларға билік жүргізу керек. Ары қарай Құдай
Былай айтып тұр. Яғни адам ол не істеу керек? Көбею керек, және де жеміс беру керек. Яғни 28-ші аятта ол не істеу керек екен адам? Ол осы оңба, Құдай оларға оң батасын беріп, өсіп өніп көбейіңдер, ұрпақтарың жайылып жер бетіне толтырыңдар деп айтылған. Қарап отырсыздар ма? Яғни олар көбейіңдер деп тұр. Осы жер бетін толтырыңдар деп тұр. Арғарай сонымен қатар оны өздеріне бағындырып теңіздегі балықтарға, аспандағы құстарға және жер бетіндегі барлық жануарларға билік жүргізіңдер дейді. А бұл жерде де ағаштар туралы айтылмаған. Яғни Құдай ағашты адам оған өзіне бағындыру үшін жаратпаған. Сонда ағаш не үшін жаралған? Ағаштар не үшін жаратылған? Келесі аятта бұл туралы былай айтылды. Келесі аятта былай тұр. Құдай оларға тіл қатып, мен сендерге жер бетіндегі тұқым шашатын өсімдіктерді және дәнеге бар жеміс беретін ағаштарды түр-түрімен бердім. Бұлар сендерге тамақ болсын. Жер бетіндегі барлық аңдарға, аспандағы күллі құстарға және бауырмен жорғалаушыларға, бойында тіршіліктің лебі бар жануарлардың бәріне мен көк шөп атаулыны көрек етуге беремін деп. Солай болды да. Құдай өзінің жаратқандарының бәріне қарап, өте жақсы екенін көрді. Тағы да кеш түсіп, таң атты. Бұл 6-шы күн еді. Сонымен ағаштардың үстінен адам билігін жүргізбеу керек. Бұл ағаштарды не үшін жаратқан екен? Бұл сұраққа жауап беру үшін 29-шы аятқа назар аударайық. Бұл жерде былай айтылған. Құдай оларға тағы тіл қатып, мен сендерге жер бетінде тұқым шашатын өсімдіктерді және дәнеге бар жеміс беретін ағаштарды түр-түрімен бердім. Бұлар сендерге тамақ болсын. Жер бетіндегі барлық аңдарға, аспандағы күллі құстарға және бауырымен жорғалаушыларға, бойында тіршіліктің лебі бар жануарлардың бәріне мен көк шөп атаулыны көрек етуге беремін деді. Солай болды да. Құдай өзінің жаратқанның бәріне қарап, өте жақсы екенін көрді. Тағы да кеш түсіп, таң атты. Бұл 6-шы күн еді. Сонымен осы аяттардан қарайтынымыз, бұл адамға берілгені адам оған билік жүргізу емес, ол оның өміріне көрек беруші. Яғни Құдай адамға, яғни өмір беруші ретінде рөл атқарады. Міне, осылайша айтылған. Ағаштар адамға өмір береді. Біз бұған тағы ораламыз. Енді келесі екінші тарауды оқиық. Сонымен екінші тарау. Бұл жерде қайтадан осы жаратылыстың басталуын қайтадан қайталап отыр. Яғни міне дейді, осы жаратылыстың басталуы былай басталды. Яғни осылайша аспан мен жер олардың рет-ретімен орналасқан барлық бөлшектері толықтай жаратылды. Құдай жүргізген жарату жұмысының бәріне 7-ші күн аяқтап, сол күні еңбек етпей демалды. Яғни Құдай жер менен аспанды жаратты. Ал 2-ші орында не тұрды? 5-ші аятта жер бетінде әлі де даланың бұталары мен өсімдіктері көктеп өспеген болатын. Себебі Құдай жерге жаңбыр жауғызбаған еді. Оны өңдейтін адам да жоқ болатын. Міне, осы жерде Құдай аспан мен жерді жаратты, ал келесі, ол жерде ағаштар мен көкті Құдай жаратты. Ал бұл жерде осы жануарлар туралы, құстар туралы ештеңке айтылмаған. Яғни көкті жаратты Құдай, яғни осы көкті өңдейтін, жерді өңдейтін адам керек. Яғни осы жерді өңдейтін адам керек деп тұр. Сонымен Құдай адамды жаратады. 7-ші аятта өте маңызды. Былай айтылып тұр. 7 мен 9 өте маңызды аяттар. Қараңыздар. Сонда Құдай жердегі топырақтан адамды қалыптастырып жасап. Яғни қараңыз, Құдай жердегі топырақтан адамды қалыптастырып жасап, оның мұрнына тіршілік лебін үрледі. 9-ші аят. Құдай көз тартарлық, жеуге жақсы жеміс беретін әртүрлі ағаштарды жерден өсіріп шығарды. Яғни осы жерде осы көрсетіп тұр адаммен осы ағаштардың байланысын көрсетіп тұр. Яғни Құдай осы жерден адамды да жаратты, және ағашты да жаратты. Яғни осы ағашты да адамды да жаратқан кезде ол бір материалды қолданды. Байқадыңыздар ма? Яғни біз осы ағаштарды туралы не білеміз тағы? 8-ші аятта былай айтылған. Құдай шығыс жақта Эден деген жерге бейіш бағын орнатып, өзі жаратқан адамды соған орналастырды. Келесі, бақтың ортасында мәңгілік өмір сыйлайтын ағаш және жақсылық пен жамандықты танытатын ағашта өсіп тұрды. Яғни қараңыздар, осы Эден бейіш бағында, яғни адам өте, ой, Құдай әртүрлі ағаштарды жаратқанын көруге болады. Яғни бейіш бағында өте көп ағаштар болған байқауға болады. Олар қандай еді? Яғни олар дейді, бұл жер қандай екен сол ағаштар? Көзге тартарлық.
Яғни, сонымен қатар жеуге жақсы жеміс беретін, әртүрлі ағаштар дейді. Қараңыздар ма, олардың барлығы, олардың салы қайсысы жарамсыз дейді. Жоқ, бәрі, не еді? Барлығы осы жеуге жақсы жеміс беретін деп айтылған. Яғни, осы аятта, Құдай, сонымен қатар осы аяттарды аяқтай келе, Құдай екі өте маңызды ағаштар туралы айтып тұр. Жақсылық пен жамандықты танытатын ағаштар. Яғни, сонымен қатар, барлық адамдар осы ағаштарменен байланысты. Байқадыңыздар ма, барлық адамдар осы ағаштармен байланысты. Сонымен қатар, осы жақсы мен жаман ажырататын ағаштарға біз ұқсас келеміз. Байқап отырсыздар ма? Ары қарай, келесі. 15-ші аятта Құдай былай айтып тұр. Құдай е, беш бағын өңдеп, күтіп бағу үшін адамды соған орналастырды. Құдай адамға жауапкершілік беріп тұр. Мен дейді жаратқан, Құдай айтады, мен жаратқан осы бақты дейді, енді мен осы баққа өмір бердім, бірақ сен адам, сен осыған қосыл, сен осы кереметке қосыл, маған көмектес, осы баққа қарауға көмектес, осы оған қарау керек деп айтып тұр. Көріп тұрсыздар ма? Яғни сен дейді, өңде күтіп бақ дейді, көріп отырсыздар ма? Сонымен қатар, Құдай е, не айтып тұр? Адамға бұйрық берді. Саған бақтағы күллі ағаштардың жемістерін жеуге болады. Не дейді сонда? Барлық, бақтағы күллі ағаштардың жемістерін же дейді. Яғни сен осыны жесең дейді, мәңгі өмір сүресің деп тұр. Бірақ, 17-ші аятта, бірақ жақсылық пен жамандықты танытатын ағаштың жемісін жеме. Себебі одан жесең, сол күні өлесің дейді. Яғни, осы ағаштан дейді, жеме дейді Құдай айтады, жеме. Себебі, яғни, егер соны жесең, онда өлесің дейді. Нәтиже өлім дейді. Яғни, бұл осы адамның ұстандылығы туралы ең бірінші аят. Осы аятқа негіздеме қылып, адамның осы ораза тұтқандағы да ең негіздеме болып табылады. Ораза кезінде, яғни, біз қазір оразада, яғни, бұл деген сөз адам өз-өзін ұстау. Яғни сен бір зат үшін бас тартасың, бір заттан бас тартасың, келесі зат үшін, басқа зат үшін, маңыздырақ үшін, яғни сен бас тартасың. Міне, ораза деген сол. Яғни тек қана нанмен ғана өмір сүрмейді адам. Бірақ Құдайдың аузынан шығатын әр сөзіне өмір сүреді. Яғни осы оразаның бастамасы, осы 17-ші аят негіздеме болып табылады. Яғни бір маңызды зат үшін басқа заттан сен бас тартуың керек. Бұл жақсырақ болады. Міне осы Құдайдың берген өсиеттері. Яғни бұл не айтып тұр? Беш бағын өңде, күтіп бақ дейді, және де бір басқа осы жаман мен жақсы ажырататын ағаштан жеме дейді. Келесі жексенбі күні біз жаратылыстың басталуы 3-ші аят, 3-ші тарауды ары қарай жалғастырамыз. Бұл туралы келі кітап осы ағаштар туралы не айтып тұр Құдай? Соған назар аударайық. Сонымен бірінші Забурға келейік. Яғни біз адамбыз. Біз неге құсаймыз? Ағашқа құсаймыз. Несімен біз құсаймыз? Яғни мен үшін бұл қандай маңыз беріп тұрады. Бұл маған қаншалықты әсер ету керек? Яғни осы аптада, яғни сіздер далаға шыққан уақытта, сыртқа шыққан уақытта айналаңызға қараңыздаршы, осы ағаштарға қараңыздаршы. Оған қараңыздар. Яғни сонымен қатар рухани қорытынды жасаңыз. Яғни Забурды жазушы былай айтып тұр. Яғни сен ағаштарға қарап, сен рухани жеміс бере аласың. Яғни, Елші Паул былай айтады, сен табиғатқа қарап, ағаштарға қарап, сен Құдайдың кім екен, өзіңнің кім екен білесің дейді. Сонымен осы сіздер баққа шыққан кезде, көшеге шыққан уақытта, тек қана өзіңіздің аяғыңызға емес, сонымен қатар әртүрлі автокөліктерге емес, адамдар, мен сіздерге айтатыным осы ағаштарға қараңыздар. Егер мүмкіндік болса, осы орманға барып қайтыңыздаршы. Себебі бұл көктем кезінде осы ағаштарға қарап көп ой келеді адамға. Соған осыдан рухани бір қорытындыға келесіздер деп үміттенемін. Сонымен қатар бізге берілген Құдайдың өсиеті бар. Яғни осы жердегі осы бақты өңде деп тұр. Яғни осы аптада сіздер бір жасыл осы өсімдік егіңіздерші, мүмкін гүл егесіздер, мүмкін бір тұқым егесіздер, ағаш егіңіздер. Яғни осы қазір өте көп тұқымдар мысалы сатылады. Мысалы, кез келген дүкенде сатып алуға болады. Яғни, егіңіздерші, яғни өздеріңіз егіңіздер, осы Құдайдың кереметіне құлыштарыңызды беріңіздер. Осы Құдайдың өмірінде осы процессор, осы үрдістер арқылы өте маңызды сондай сабақ аласыздар деп үміттенемін. Егер біз ағашқа ұқсас болсақ, онда бізге сұрақ. Біз көктемге дайынбыз ба?
Осы біз даладағы, осы ағаштардың барлығы көктемге дайындалып жатыр, иә? Осы ораза айында біздің осы тамырдағы тамырымыз қандай екенін байқауға болады. Менің осы бұтақтарым қандай, жапырақтарым қандай? Менің гүлдерім гүлдей ма, және де жеміс бола ма? Осындай өзіңізге емтихан жүргізіңіз. Сонымен қатар мен қандай ағаш болып табылам? Мен тірі ағашпын ба? Жоқ, әлде мен өлі ағашпын ба? Яғни ағаштар өлі де болады, тірі де болады. Мысалы, жаңа жылда кейбіреулер, мысалы, әртүрлі теректер, мысалы, әртүрлі, мысалы, емен ағаштарын, немесе басқа да ағаштар қойып жаттыңыздар, жаңа жылда. Бірақ көп ұзамай олардың, мысалы, бәрі солып қурай бастады. Яғни олар өлді, олар сола бастады. Өлді. Неге? Себеп олардың тамырлары жоқ. Жасыл жапырақтар осы ағашта болу керек. Сонымен қатар гүлі болу керек. Одан кейін гүлдер жемске айналу керек. Сонымен қатар мен өлі де ағаштарды көрдім. Оларда керемет болып гүлдейді. А кейбіреулерінде мысалы жемістер де болады. А мен қайдан білдім ол өлі екенін? Себебі олардың тамыры жоқ екенін байқадым. Егер кез келген мысалы базарға барсаңыздар, сіздер ағаштарды көресіздер, иә? Өте көп ағаштарды көруге болады. Оларды мысалы оңтүстіктен алып келеді, иә? Олардың өте сондай шайқалып, мысалы жайқалған көруге болады, иә? Мысалы түрлеріне қарап. Олар сен ойлайсың, одан жеміс болады деп. Бірақ ондай жемістерді, ондай ағашты алудың қажеті жоқ. Себебі оның бетінде көрініп тұрғанға емес, назар аудару керек. Оның мына астында тамыры пакетке байлаулы тұрады, сондай тамырға назар аударыңыз. Ол жерде тамырына назар аударыңыз. Ал олардың көбінесе тамырлары болмайды. Себебі сырт бейнесі әдемі болғанменен тамыры жоқ, немесе тамыры әлсіз. Себебі осы тамырларды қырқып тастайды, осы ауыр қылып, жүк қылып тасымалдамау үшін олардың тамырларын қырқып тастайды. 95% осы ағаштардың 95% қырқылып тастайды. Олар жасыл, әп-әдемі, шайқалып тұрады. Олар гүлденуі мүмкін, бірақ олардың жемісі болмайды. Ол тек қана уақытқа ғана байланысты. Өйткені ағаш бұл жарамсыз, ол өлі ағаш. Бұл өмірімізде де дәл солай. Біз бұл туралы өткен жексенбі күні айттық, өте керемет жасыл болуы мүмкін, иә? Гүл болуы мүмкін. Ол керемет жеміс бар деп те ойланамыз. Ал бірақ егер оның тамыры болмаса, адамның тамыры болмаса, оның қаншама көктегені, ол ешқандай жақсылыққа келмейді. Бұл мәселе дейді, бұл екі жүзділік дейді. Иса бұл туралы екі жүзділік дейді. Яғни бұл адамның жап-жасыл болуы, яғни сенің осы тамырыңмен байланысты болу керек. Тамырың қандай, соған назар аудару керек. Сондықтан осы аптада осы өзіңіздің жасыл бұтақтарыңызға емес, тамырыңызға назар аударыңыз. Кейбіреулеріңізге мүмкін осы бұтақтарды қырқуда керек қажет шығар. Мысалы осы көбінесе былай айтады, олардың осы бұтақтардың көбісін 60-70% кесіп тастау керек деп айтады мысалы. Себебі дейді, мынау тамыр оған күш жинай алмайды бойына. Түсінесіздер ма? Егер оны, яғни жоғары жағы мен ағаштың төменгі жағы бір-біріне пропорционалды болу керек, теңдей болу керек. Егер сіздің өміріңізде осындай тамырыңыз қиындық туындырып тұрса, мүмкін сіздің бұтақтарыңызды кесу керек шығар. Яғни тамырыңызды дамыту керек шығар. Ал ол дамыту үшін бұтақтарды кесу керек. Яғни осы тірі ағаштың тамыры өте терең. Терең болғандықтан ол судан нәр алып отырады. Сонымен қатар ол жеміс береді. Бұл туралы біз айттық қой, естеріңізде ме өткен аптада? Осы естеріңізде ме, осы қарғыс атқан осы бір ағаш туралы айтқан болатынбыз біз. Осы елші Паулдың Титке арналған хатында айтылды. Яғни осы Криттегі қауым адамдар не істеу керек еді? Олар жеміс әкелу керек еді. Олар жаттығу керек еді. Яғни адамдар жеміс әкелу керек еді. Яғни осы елші Паул галаттықтарға айтқан кезде былай тұр. Яғни адамдар ағашқа ұқсайды. Адамдар жеміс әкелу керек. Осы келі рухтың жемісін әкелу керек. Яғни біз ағаш сияқты осы өмірімізде осы келі рухтың суын нәрландырғандай, біздің өмірімізден осы бүкіл бұтақтарымыз арқылы осы келі рухтың жемісін беру керек. Келі рух бұл тірі су. Яғни Эдемдегі бейш бағындағы жаңағы су, Иерусалимдегі су ағашты, сонымен қатар жаңбыр, яғни бұл келі рухтың бейнесі, сонымен қатар суға шомылдыру рәсімі, яғни адам суға шомылдыру рәсімінен өткен кезде мен өлемін дейді, яғни рухани түрде. Яғни бұл келі рух, су келі рухтың бейнесі.
Бұл өте маңызды адамның өмірі, өмірінде осы, адамның өмірінде осы тамырлар судан нәр алу керек. Сіз, мысалы, өте қымбат, мысалы, ағаш сатып алуыңыз мүмкін. Бірақ егер су ол егілген ағаштың астында өте сондай тұщы су болатын болса, яғни ащы сулар болатын болса, жерасты сулары. Ол ағаш осы суға тамырын жайған уақытта ол өледі ол ағаш. Себебі тұз адамды осы ағашты өлтіреді. Яғни біздің тамырларымыз ащы сумен емес, тірі сумен нәр алу керек, тірі судан нәр алу керек. Яғни сіздің тамырларыңыз қандай судан нәр алады? Сіз тірі судан нәр аласыздар ма, кел рухтан су аласыздар ма? Яғни Құдайдың сөзінен нәр алыватсыздар ма? Қандай судан нәр аласыздар? Егер біздің тамырымыз Құдайдан нәр алатын болса, кел рухпен біз жеміс әкелеміз. Онда біз жемісімізде кел рухтың жемісін әкелеміз. Ол жемісті біз өзіміз үшін жеміс әкелмейміз. Ағаш өзінің жемісін жемейді ғой. Біз не үшін біз алма ағаштарын егіп жемісті не үшін аламыз? Оны көршілер, мүмкін балалар, басқа адамдар сол жемісті жеу үшін. Түсінесіздер ме? Сол сияқты біз жемісті адамдар үшін әкелеміз, адамдар үшін, басқа көрші адамдар үшін. Егер жемісі жоқ болса, дедеулік болатын болса, бұл өте қиын жағдай. Яғни Құдай бізді жаратты, біз жеміс әкелуіміз керек. Осы туралы Забур жырларында жеміс туралы айтылса, 91-ші тарауда да айтылған. 91-ші жырда былай айтылған. Яғни әділ жан құрма ағашындай өркендейді деді. Құрма ағашындай өркендейді. Міне, сіздерге тағы да міне бейне. Яғни сіз құрма ағашындай өркендейсіз. Ливандық самырсындай өсіп бектейді. Ливандық жаратқанның үйінде ол тамыр жаяды. Құдайымыздың ауласында құлпырады. Жас ұлғайса да жемісін береді. Шырынды ширақ болып қала береді. Міне осылай. Сонымен қатар, осы мен тағы да ересек адамдарға айтқым келеді. Яғни кейбіреулер айтуы мүмкін, мен жасым кеп қалды, мен енді ешқандай жеміс бере алмаймын деп ойлауы мүмкін. Жоқ, олай емес. Жасы ұлғайса да жемісін береді, шырынды ширақ болып қала береді. Міне 60-та, 70-те, 80-те кісілерге айтарым. Міне осы сөзді қабылдаңыздар. Жасы ұлғайса да жемісін береді. Яғни осы жерде сол айтылған, шырынды ширақ болып қала береді. Яғни адамдар ағаштарға ұқсайды. Кейбіреулері мысалы пеш бағындағы ағаштар сияқты, мысалы адамдар пеш бағындағы ағаштар сияқты өмір береді, иә? Яғни сіздердің өмірлеріңізден мысалы кейбір кезде сол адамдардың мысалы жемістерін алып пайдаланасыздар, иә? Ол сіздерге өмір береді. Құдайға шүкір осындай адамдардың болғанына. Сонымен қатар біз де басқа адамдарға жеміс беруіміз керек. Яғни сол адамдар бізден бата алу керек. Бізден осыны көру керек. Ал кейбіреулер мысалы жаман мен жақсыны ажырататын да ағаштар сияқты болу. Яғни ондай адамдар бізге кейде өмірге сынақ болып та келеді, иә? Яғни осындай адамдармен кездескен уақытта біз Құдайды тыңдауымыз керек пе, әлде тыңдамауымыз керек пе? Міне сондай бізде сұрақтар көп болады, иә? Осындай адамдар кездессе. Яғни ондай адамдар біздің өмірімізде кездеседі. Яғни олар бізге сынақ әкеледі, иә? Яғни олар бізге сынақ болып. Кейбір кезде біз өзіміз біреуге сынақ болып келеміз. Яғни айналадағы адамдарға бізде сынақ боламыз, иә? Иса ол өмір ағашы, сонымен қатар сынақ ағашы болып табылады. Яғни біз жайдан жай Исаның қасынан жай өтпей алмаймыз. Иса әрқашан біздің өмірімізде тұрады. Өмірімізден, яғни Исаның ағашынан қасынан өткен кезде әр адам шешім қабылдайды. Ол сынақты қабылдай ма? Яғни ол Құдайды тыңдай ма? Ол Құдайды тыңдап, ол Исаны тыңдай ма? Исаны қабылдай ма? Жоқ, әлде ол Құдайды тыңдамай, ол жыланды тыңдай ма? Яғни ондай адамдар өздері шешім қабылдайды. Яғни шешім қабылдағаннан кейін әрине ол өлім әкеледі. Ол әр адамның шешімі. Ол біздің шешіміміз. Егер біз Құдайды тыңдасақ, онда біз сол ағашта, яғни біз бейш ағашында, ол өмір ағашынан нәр аламыз. Әр адам өз шешім қабылдау керек. Құдай айтады, міне сіздерге мен ізгі хабар жібердім. Ол Иса келді, сіздермен бірге өмір сүрді, ол өлді, яғни ол тірілді. Оған сеніңдер деп айтады. Міне осы ізгі хабар. Егер тыңдамасаң, қабылдамасаң, онда сол жамандық пен жақсыны ажырататын ағаштан жесең, онда өлесің әрине. Ал егер Исаны қабылдасаң, онда ол әрқашан Құдаймен бірге мәңгілік осы бейшік бағында өмір сүресің. Сен бүгін өлімді таңдама. Сен осы Хауана мен Адам ата қабылдаған шешімді сен қабылдама. Исаны таңда. Исаны таңда. Өлім мен өмір ағашын таңдама. Ал енді дұға етейік.